Біткен. Айрылып бара жатыр ағаш біткен көріктен. Көргенсіздер, жүргенсіздер күздің бұзық бораны. Бала бақтың, дала қарттың шашы түтіп желіткен. Жапырақтар ұшып жатыр, түсіп жатыр аяулы ақ. Емін еркін тапап келем, көшіп келем жаяулап. Сыйдым, сыйдым бұтақтары жебесіндей садақтың. Мені көздеп тұрма деймін тұнжыраған ояу бақ. «Бақыт деген не өзі?» – деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан арасты. Бірі айтады: «Бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегенше киіп үрсең».